номер один деп айтсаң да болады. Орыстармен тек үйдің ішінде сөйлеймін, мысалы орысша сөйлейтін шансым тек үйде. Далаға шықсаң тек сразу ассалаумағалейкум деп қазақтармен жібереміз. Сол енді қай материал, қай контейнер, қайда тұрған, қай аралға жіберген, сол базадан. Ұнамағанда жасамайтын едім. Селфи жасамаймын, инстаграм болмаған. Белгілі ол. Қазақша тыңдамаймын, сразу айтайын. В основном орысша и шетел тілі. Осыны кидім, шынымды айтсам, бірақ есімде жоқ, уже колледж кезде киіп едім. Армысыз көрермен, жастар арнасы өз көрерменіне жаңа жоба тұсаукесерін ұсынбақ. Ауданымызға белгілі жастарымызбен қызықты сұхбат, өмір туралы толғаныстары, мағыналы мазмұнды пікірлері біздің жаңа жобада шай үстінде, шай тайымда айтылатын болады. Біздің жобамызда сан қырлы мамандық иелері, белсенді жастарды қонаққа шақырып, сұхбаттасуға жоспарымызда бар. Бүгін жобамыздың алғашқы сұхбатын 1 мамыр Қазақстан халықтарының бірлігі күні мерекесіне орай, ұлты орыс болса да, қазақ жерінде туып өсіп, қазақ тілінде еркін сөйлеп, қазақтың бір ұлындай бүгінгі сұхбатымызға Сергейді шақырған болатынбыз. Сергей, қош келдің. Рахмет. Енді сені бірлік күнімен құттықтаймын. Бізбен сұхбаттасуға келісіміңізді бергеніңізге үлкен рахмет білдіреміз, үлкен алғыс білдіреміз. Енді сұхбатымыздың тақырыбы айтып тұрғандай, өзіңізбен шай ішіп отырып, жақсылап тұрып әңгімелесетін боламыз. Енді Сергей, саған алғашқы сұрақ болсын. Сен Баутин ауылында дүниеге келдің. Жалпы отбасыңыз, ата-анаңыз туралы айтып өтсең. Біріншіден енді шақырғандарыңызға рахмет айтайын деп едім. Ниеттерің қабыл болсын. Қабыл болсын сан. Рахмет. Енді өзім Форт Шевченко қаласында дүниеге келдім. 1992 жылы. Қазір енді отбасымызбен бірге Баутинда тұрамыз. Өзім енді Баутиндегі орыс мектеп бітірдім, Горький атындағы. 2012-ден бері осы біздің Баутинадағы НКОК базасында нефтестрой сервис деген мекемеде жұмыс жасап жатырмын. Отбасым туралы айтқанда, қазір отбасымызда енді 6 адамыз. Әке шешем бар, 3 інім бар. Енді әкемнен бастайын. Әкем деген осы Баутиндегі теңіз портында жұмыс жасайды. Кран операторы болып, слесарь болып. Өзі енді біздің 3 ауылда, Баутина, Форт, Аташта енді танымал адамның қатарында негізінде. Номер один. Номер один. Номер один деп айтсаң да болады. Енді себебі өзіңіз білесіз, енді Отау, МТ+ деген сияқты қондырумен айналысатын кісі. Мына біздің Фортта, Баутинада мысалы әркімнің үйінде бір немесе 2 дөңгелек антенна бар. Отау, МТ+ қондырылған. Сол негізі менің әкемнің еңбегі. Менің әкемнің мысалы жеке айналысып жүрген істері. Ал анам деген, мамам жұмыс жасамайды. Үйдің ішінде үйдің шаруасын бітіретін кісі. Өзінің енді жақсы көретін нелер бар, айналысатын істері, мысалы гүл өсіреді, тау өсіреді үйдің ішінде. Басында енді біздің қорамызға кірсеңіз, мысалы қарайған қорамыз гүлденіп тұр, сол енді біздің анамыздың еңбегі. Бізде 3 інім бар. Менен кейінгі былтыр Астраханда университет бітірген. Қазір енді уақытша жұмыс жоқ, бірақ жұмыс іздеуде. Енді қазір ковидке байланысты енді жұмыста өте қиын болғандықтан енді қазір енді әзір жұмысы жоқ. Одан кейінгі 2 інім бар. Олар деген мектеп оқушы. Біреуі деген биыл 11 бітіреді. Содан кейінгі ең кішісі 7 бітіреді оқиды. Сол қысқашасы отбасым туралы. Өзің баланың үлкенісің, келесі сұрақ, өскен ортаңыз қазақ ауылы, бітірген мектебіңіз орыс тілде. Жалпы қазақ тілін қай жастан бастап үйрендіңіз? Қай жастан бастап білдіңіз? Бізде енді мұнда Баутина, Форт, біздің ауылда мысалы тұрғынның 90% қазақ болғасын енді өзіңіз білесіз. Кішкентай кезден бастап көрші қазақ балаларымен бірге өсіп, бірге дос болып, қазақша сөйлеп үйрендік. Енді былай қарап отырсаң, сол кішкентай кезден бастап осы бүгінгі күнге дейін
сол әлі қазақтармен өте жақсы араласамын. Мысалы таныстарым, достарым, ұжымдастарым, кілең, жаңа қазақ болғасын уже жартылай өзімде де қазақ болып санаймын. Енді әзілдеп айтқанда ұлтым орыс болғанмен руым құнан орыс деп айтамын ғой бәріне. Жүрегің қазақ деген. Солай да айтсам болады. Сол енді сол достардың ішінде қазақ жігіттері көп пе? Көп болғанда достарымның бәрі қазақ. Орыстармен тек үйдің ішінде сөйлеймін, мысалы орысша сөйлейтін шансым тек үйде. Далаға шықсаң тек сразу ассалаумағалейкум деп қазақтармен до конца қазақша басасың. Үлкен рахмет. Енді ата-анаңыз да қазақша біледі, білуімше енді сен бітірген мамандығың шет тілдері. Енді қазақ тілінен басқа қанша тіл білесің? Сол қазақ сөйлеу жағынан енді біздің үйде мысалы қазақша бәрі түсінеді, бірақ сөйлеу жағынан аз-маз қиыншылықтар бар. Соны айтайын деп едім. Атақ өзім енді мектеп оқушы кезде, мысалы енді 6-7 сыныпта оқыған кезде енді болашақты ойланасың ғой, болашақ оқуыңды, болашақ не таңдайтыныңды. Сол кезде енді орысша, қазақша біліп, сол кезде өзіме мақсат қойдым, 3-ші тіл үйренуді, сол ағылшын тіл таңдадым. Себебі уже 2-ші сыныптан бастап сол ағылшын тіл сабақ ұнап жүрді өзіме. Сөйтіп мектеп бітіріп колледжге түстім, Акия деген Ақтаудағы шетел тілдері. Соны ағылшын, сосын қосымша қытайша оқыдым басында, енді 1 ай, сосын 2 шетел тіл оқуды енді қиын болғасын. Қытайды қоя қойдым, енді бірінші ағылшын тілі. Яғни 3 тілді ғана білесің, иә? Орыс тілі, қазақ тілі, ағылшын тілі. Үлкен рахмет. Енді қазақ халқының қандай салт дәстүрін білесің? Біздің ауылымызда енді әсіресе Баутина флотта енді қыз ұзату деген сияқты, беташар, сүндет той деген сияқты. Еске салу, иә? Енді атқаратын қызметің туралы айтып кетсең. Жұмыс. Жұмыс. Манағы айтқанда енді МКОК базасында нефтестрой сервис деген мекеме. Офистің ішінде жұмыс жасаймын. Отчет, база данных қой бізде, мысалы жүк жібереміз аралға, контейнер жібереміз, сол енді қай материал, қай контейнер, қайда тұрған, қай аралға жіберген, сол база данных бар өзімнің, жеке, соны қарап отчет тапсырамын. Соған қосымша енді судың, ішетін су, сосын дизельдің отчеттары бар, экологический отчет тапсырамыз әр айдың басында. Сондай Өз қызметің өзің ұнай ма? Әрине. Ұнамағанда жасамайтын едім. Енді бос уақытыңда немен айналысасың? Анаға көмектесесің ба? Ол енді ол сірә ғой, үйдің шаруасын бітіреміз, үйдегілерге көмектесіп, сосын достарым бар араласып жүрген, солармен доп тебеміз, стадионға барып футбол ойнаймыз, сондай сияқты. Әзірше қазір басың бос, иә? Әзір басым бос. Үйленетін ой жоқ па? Әзір планда отқан жоқпын, шынымды айтсам. Жүрегіңді жаулаған қыз жоқ па қазіргі таңда? Әзір жоқ, бірақ енді Алла тағала өзіме бір арналып қойған қыз бар деп сеніп отырмын. Бұйыртса енді бірдеңе ойластырамыз ғой. Болашақта, иә? Болашақта. Енді алға қойған мақсаттарыңыз қандай? Жоспары болсын. Енді былай қарап отырсам, үлкен мақсатым жоқ. Қазір енді осы бүгінгі күнмен өмір сүріп жатырмын. Үйдегілерге көмектесіп, жұмысқа барып, ақшамды тауып, үйдегілерге көмек беріп, ал болашақта енді уақыт көрсетеді ғой не болатынын. Әрине. Енді тағы бір сұрақ болсын, енді болашақта қай жерде тұруда қалайсыз? Қалада ма, немесе ауылда ма? Енді өзім туғаннан бері осы ауылда тұратын болған соң, ауылда да жақсы. Негізі енді Ақтаудың қаласында оқып келдім ғой, Ақтаудың өзінде де енді қаланың ішінде тұруға да жалпы қарсы емеспін. Ойластырып отырмын жалпы қалада тұруға да енді. Екі жағында қарастырып жатсыз, иә? Енді бүгін өзіңізбен тамаша сұхбат болуда, сұхбат бойы қазақ тілінде емін-еркін жауап беріп отырсың. Бұл енді тілге құрмет, елге құрмет демекші. Енді қазақ халқына деген құрметіңізге бәрін ризамын. Сұхбат соңында сізге қызықты 10 сұрақ қоя кетсем, сіз соны ойланбай тез жауап берсең. Дайынсың ба? Дайын болсаң, кеттік. Қандай әлеуметтік желілерде тіркелгенсің? ВКонтакте, WhatsApp, Facebook, LinkedIn. Instagram жоқ, Instagram жоқ.
Күнде қанша селфи жасайсың? Селфи жасамаймын, Инстаграм болмағандықтан енді. Белгілі ол. Мектепте қыздарға ғашықтық хатын жаздың ба? Ғашықтық хат жазған жоқпын, бірақ бірінші, екінші сыныптарда жалпы алғашқы махаббат сияқты сонда. Спорттың қай түрімен айналысасың? Футбол, волейбол айналыстым, қазір енді в основном футбол. Телефонның маркасы? Samsung. Алдағы уақытта не үйренгің келеді? Тез жауап береміз. Қандай әуен тыңдайсың? Музыка. Қазақша тыңдамаймын, сразу айтайын. В основном орысша и шетел тілі. Ковидке қарсы вакцина алдыңыз ба? Әзір алған жоқ. Үлкен рахмет. Енді осыншама сұрақтар қоя отырып, біраз қызықты мағлұматтар алдық. Сұхбатымызды көріп, тыңдайтын әрбір жан біздің Шай Тайм жобасының қонағы болу жазсын. Енді бүгін керемет мереке, Қазақстан түрлі ұлттарды құшағына басқан кең байтақ, достығы жарасқан бейбіт мемлекет. Қазақстанда тұратын өзге ұлт өкілдері қазақтың тілі мен дінін, салт дәстүрін сыйлай отырып, өздерінің салт дәстүрлерін де дәріптеп келеді. Қазақстанда тұратын 130-дан астам түрлі ұлт өкілдері ынтымақтастық пен бірлікте өмір сүріп келеді. Бүгін сұхбатымызды тағы бір тапсырмамен қорытындыласақ, енді ол шарты мынадай: қазақтың ұлттық бұйымдары, әшекейлерінің суреттері сізге беріледі қазір. Соны тез әрі жауап береміз. Кеттік. Мынау бесік. Домбыра. Что-то танссыз. Аттың үстіне шығатын ер тоқым. Киіз үй. Киіз үй, иә? Сандық. Шаңырақ. Шаңырақ. Осыны кидім, шынымды айтсам, бірақ есімде жоқ, уже колледж кезде киіп едім. Шапан. Яғни мынау соңы? Сақина ма? Сақина емес, бұл әжелеріміз тағатын білезік. Ол слишком терең, уже қатты білмеймін. Сергей, бүгінгі сұхбатыңа үлкен рахмет. Тапсырмаларды мүдірмей орындағаның үшін және бүгінгі мерекемен құттықтай отырып, жастар ресурстық орталығы атынан естелік сыйлығымызды қабыл ал. Кереметтей картина өзіңе тапсырып етеміз. Үлкен рахмет саған. Сергей, жобамыздың соңғы сөзі өзіңе ұсынайын. Айтар алғысың, айтар сөзің болса. Манағы айтқанымдай, шақырғандарыңызға көп рахмет. Айтайын деп едім, сол енді ертең 1 май бірлік күні келе жатыр, мерекесі. Сол мерекемен бәрін құттықтайын деп едім. Сол бәріміз бірге болсақ, бәрі жақсы болады. Үлкен рахмет. Саған да мереке құтты болсын тағы да. Құрметті көрермен, осымен Шай Тайм жобасы бүгінгі сериясын аяқтаймыз. Ел аман, жұрт тыныш болсын.